Сералы Лапин атындағы 261-ші орта мектебінің химия пәні мұғалімімін. Мен әлеуметтік желілер арқылы өрлеу біліктілік арттыру ұлттық орталығының ұйымдастырып жатырған педагогикалық идеялар панорамасын көрген болатынмын. Осы конкурсқа өзімнің 8-ші сыныптағы металдар және бейметалдар деген сабағымды түсіріп қатысқан болатынмын. Жалпы сабағымның мақсаты металдар мен бейметалдарды ажырату, олардың қасиеттерін білу, химиялық реакция теңдеулерін жазу болатын. Смарт критерийіне сәйкес жасаған сабағымда оқушыларға мен әртүрлі әдіс-тәсілдерді қолдандым. Соның бірі жаңағы шашка ойыны, балалар күндегі ойнап жатқан ойындарын осы химия пәнінен білімдерін тереңдете үйреніп, жаңағы металдар мен бейметалдарды оңай үйренуіне мен ықпал жасадым. Және сонымен қатар химиялық алаң ойын ойнаттым. Бұл ойынның ерекшелігі жаңа көркем еңбек пәні мұғалімі Сағындықов Жасынұр ағаймен бірге сол көркем еңбекте дайындалатын лазерный станок бар. Сонда осы таңбаларды станоктан басып шығардық. Және оқушыларға ол өте қызықты, жаңағы керемет көрнекілік болып, мен үшін балаларға қызықты болып. Балалар осы шашкаларды ойнап отырып, элементтерін барлығын жаттап алды. Және металл мен бейметалды ажыратты. Ал химиялық алаң ойынында оқушылар металл мен бейметалды айналдырған кезде сәйкес келсе, оны тақтаға реакция теңдеулерін жазып, теңестіріп, өз ойларымен бөлісті. Сабақ өте қызықты болды. Өрлеу біліктілік арттыру ұлттық орталығына көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта педагогтардың мәртебесін көтеруге, құзыреттілікті дамытуға көп үлесін қосатынына сенімдімін. Тағы да көптеген осындай конкурстар ұйымдастырылса деймін. Республикалық кезеңге жолдама алған әріптестеріме сәттілік тілеймін.